Все, бәрін алдым ғой, барлығын алмадым. Все, все, шығамыз, әдейі мынаны үстімізге киіп аламыз. Вот, мынаны киіп алайық. И көзім көрмей қалды ғой, мақұл. Бәріңіз сәлем, қалдан қалайсың? Мен бүгін мен Нубик, менің зап жаңа видеома қош келдіңдер. Короче, сол бүгін біз дейтін мен жұмысқа кірдім. Кім болып айтайын ба? Әрине, мен ана дорожник болып келдім, яғни осы жерлерді бүгін дейтін біз, яғни ауыстыратын боламыз. Қандайға деп жатсаңдар, яғни осындай бір түрлерге ауыстыратын боламыз, қандай көрдіңдер ма? Яғни осының орнына біз мынандайларды қоямыз да, вот мынандайларды қойып, былай үстерін былайынан қойып шығамыз. Ал енді мен білмеймін, яғни үкіметтегілер айтты, там осындайлар керек болады деп, иә. Мына жақта кім мынау? Ей, житель! Ей, житель! Мынау. Жатыл мынау? Ештеңе көрген жоқсың, ема? Давай, давай, сау бол, короче, уақытың бос емес, ештеңе көрген жоқсың, аха, да, да, давай, ештеңе көрмедің, ә? Өзім саған ақша беремін сосын, иә, давай, ештеңе көрмедің ғой тосын, ә? Ялла, сен көрмедің, ақша бересің ба тосын, ә? Е, беремін, беремін, сосын беремін, давай, сау бол. А, давай, сау бол, жынды ма анау әпсе? Мынау жынды ма, достар? Көрінді ме мынау? Анау мына жақтан шықты ма? Чего? Достар, мына қараңдар, ана жақта бірдеңе бар сияқты мен, мысалы, қараңдар. Чего за зел мынау? Достай, маған қызық болып тұр, давай мынаның үстіне түсіп көреміз, мысалы. Анау маған білмеймін, өзім өзі шығып сразу ақша беремін, ешкімге айтпа, бірдеңе, бірдеңе деп кетті ғой сен. Давай, оны маған по-любому ақша береді, мен ешкімге айтпаймын ғой сен, бірақ мен өзім түсемін, достар, иә, өзім түсемін қазір. Көрейік салым, бұның үстінде не бар екен, давайте. Е, мына ана қараңдаршы, мына жерге кәдімгі зат жасап қойыпты, яғни есік сияқты, қараңдар, мына жерге түсесің, и мынаны жабасың. И мына жаққа түсесің, енді сәл ренжімеңдер, все. Қазір мына жаққа түсеміз, сол мына жақта не бар? Мына жедел жердің астында өмір сүре ма? Қуады ма бір ғой, иә? Мақұл. Е, мына жерде қойлар тұр ғой. Е, мына қойлар тұр ғой. Мына жерде мыналарға давай қойларға давай шөп берейік азғантай, иә, азғантай шөп беру керек қойларға негізі дейтін. Мә сендерге мына шөп, сендер жеп алыңдар, мыналарды мә, мә сендерге, мә сендерге, хе-хе, жеп алыңдар, иә. Енді біз әрі қарай астына қарай түсе берейік, тағы да мына жақтарда, о, мына жақта да шөп бар екен ғой, иә, бәрін бәрін жинап тастайық сразу. Яғни житель, житель енді житель жер астында өмір сүре өмір сүретін сияқты, мына салып та кетейік, все. Яғни баяғы житель жердің астында өмір сүретін сияқты, сол тағы да мына жақта не бар? Ойбай, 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 мынау не? Оба, мына хоккейлік емес па, сол? Мынағанда сол мына жерде компьютер бар, мына прикинь, о, ойын бар ма сенде? Ойын жоқ екен, мақұл. Е, мына жақта екі адам өмір сүре ма? Қалай, қалай? Мынаның үстінде не бар? Мынаның үстінде давайте бір, екі, үш, төрт икс. Мынаның қалаңда, мынада бір, екі, үш, төрт, мынаның үстінде қаншама изумрудтар бар ғой, ема, сол мақұл. Мынау не? Оу, творческий ауысып кеткенсің ғой, прикинь, творческий, творческий ауысқансың ғой, достар. Мақұл, творческий ауыссақ, ой, ойбай, мынау болады екен ғой, иә. Давайте енді біз дейтін былай істейміз, достар. Game mode еске ауысамыз, өйткені бізге творческий ауысуға болмайды, мақұл, достар. Мынау не зат бұл? Мынау не бұл? Ал көрейік сал. Мынау, мынау не деген сұрақ. Тұтыныс. Аңдал. Аңдал. Е, мына дөңгелек, дөңгелек. Е, ма, достар, мына қазір күтіңіз. Ойбай, творческий ауысылған емес. Ой, сақпас. Давайте еске ауысамыз, үстел достар. Мына жерге давай біз дейтін салып көреміз. Мынаны салып көрейік, давай. Главы, дөңгелек, главы, сол дөңгелек блоктар ғой мыналар дейтін, мақұл, достар. Әлі қалай түсе берейік, әлі қызықтар басқа деп ойлаймын. Маза. Вау, көлік бар мына жақта, прикинь, көлік жүре ме екен мынау көлік дейтін. Мына жақтарда не мынау, аха, мынау не, мынау бірдеңе, тағы мынау жүре ме екен, отырайық кән. Ей, мынау жүледі ғой, прикинь, сол. Вау, мен көлік таба алған соң жительдің көлігін алып кетемін, мен жительдің көлігін сындырамыз да, қазір өзімізге алып кетеміз, все. Осы көлікті қазір мен далаға шығамын осы, сол кезде айдаймын. Мақұл, оның астында не бар, сол қызық маған. Мына жақта, мына жақта не бар? Мына жақта ештеңе жоқ қой вообще. Мақұл, достар, мынаның үстінде ештеңе жоқ. Мына жақта не бар? Мына жақта, вау, мына жақта жительдің асханасы сияқты ғой, иә. Мақұл, достар, мына жерде дейтін бірдеңке бар. Мына жақта қалайық, шкафтарды қалайық, үстінде ештеңе жоқ сияқты. Мақұл, достар, мына жерден шыға саламыз, өйткені мына жақта шынымен де ештеңе жоқ. И все, мына жерден шығамыз, и мына жақта сандық тұл және де тоза. Не мынау, не заттар мыналар? Давайте қазір бәрін ала алайық. Сол деді, біздерге мынаның бәрін ала алайық. Мыналардың не қойғанын білмеймін, бірақ бізге бұлардың барлығы керек болады деп ойлаймын. Мысалы, Қазір біз далаға шығамыз да, осының барлығын құлтатын боламыз. Аны олардың не екенін көретін боламыз, иә. Достар, қазір соның бәрін көретін боламыз. Бұл неге керек, не үшін керек деген сияқты. Қазір енді көлік достар, яғни шетел жер астында өмір сүреді екен. Енді бұл жерде туған ештеңе жоқ деп ойлаймын, или бірақ біртүрлі сияқтысың мысалы, жердің астында емес, ол дейтін құдықтың астында өмір сүреді. Аулама бірдеңке достар, мақсат. Қазір біз төбеге шығамыз, төбеге қалай шығамыз, мына жақта ештеңе жоқ та, көлікті алып қойдық өзімізбен бірге. Ойбай, ей, қатып кетті ғой менде. Достар, көңіл ма мені жаман қатып кетті ғой. Ма, түсінбей қалғансың осы. Бұл қатып кетті ғой мағсам. Аға, төбеге қалай шыға білейік, все, мына жақта ештеңе жоқ, мақұл шыға білеміз, мына жақта қойлайды ол, мақұл, мақұл. Ойбай, құлап кетпейік, ойбай, құлап кеттім, мақұл сам. Қазір біз төбеге шығамыз да, сосын мына не тұқымдар екендігін бәрін асып көреміз. Қазір мына не керек деген сияқты. Қазір мына қалай шығамыз десек, былайынан жаба саламыз, все, давайте осылайынан шығамыз, и все. Енді қазір қолымызға мынандайларды алып аламыз, и сосын мынау не? Вау, мынау динозавр достар, динозавр. Динозавр достар, былай аламыз да, мә. Сонда достар, қазір мынаны қойып келеміз. Вот, о, не мынау? Ойбай, бұл қорқынышты ғой мынау дейтін. Андас бұл қорқынышты. Сөйтіп жеп жатыр, мә саған. Атымызға қуып жатыр. Жеп қояды мынау бізді дейтін, жынды ма, е? Тупой. Тупой мынау. Атымызға қуады біздің, бізді қуады, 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 қуады достар. Наңғалаңдал, наңғалаңдал. Мә! Ма достар, көңіл не істегенімізді жеп қойды қазір. Біз твоска ауысамыз, лаузка алымен қыламыз достар. Ты со, бізді жеп қойған несі қазір сол кән кән сатамды бәрін алып алайын, кән кән. Все, біз қазір твоскадамыз, бізге тиісе алмайды, по-любому бәрін аламыз, бәрін алып аламыз. Вот, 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 бізге бәрі керек та. И қазір біз осы көлікпен қасатын боламыз бұдан ше, қазір бір заттарды алып алайын, все. Ары қарай боламыз, мына келеміз да, и біз қазір творческий, ой, звона ауысамыз, и все, көлік ал, көлік ал. Мә! Өлді, білген, өліп қалды мынау. Тупой, біреу саған мен зе деді ма? А? Мә! Мал. И все. Бізде тағы бір тұқым қалды, мынаны былайынан қоямыз. Оба, қорқынышты ғой тілі. Түспейсің бе бізге? Түспейсің бе? Әу, әу. Әу. Өліп қалды ма? Немене қалай өледі мынау? Мә, мына атылмай қалды, мақұл. Бір ұламыз, бір ұламыз, все, өлді. Мақұл. И мынаны назілге қоямыз. Сосып кеттік қой. Маған, дәуін қаламыз мынаның. Мынаның атақ бола ма екен мынаған, ше, былайынан. Үлкен заман атқансың ғой. Мен земей ма бұл дейтін? Земей ме екен мен? Мынау өлмейді екен ау, үлкен. Ма, мә, ойбай, өтіп кетіп жатыр ғой. Ойбай, мә. Мә, Қазір біз қолымыздан алады алып аламыз. Мынаны өлтіреміз кәдімгі дейтін. Мә саған. Мә, ойбай, ойбай, аттан қумас болды мен дағы анау. Мынаны алып аламыз, аха, мынаны аламыз, все, мынаны аламыз, ақыл саламыз, все. Емесе, одан өтіп кеткен сәл қалай. Мақұл, мә. Мә, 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 все, өлтіріп тастағансың ғой, болды достар. Ана көлікті өзім алып алайын болса, жазып кетті комментарийға, өзім алып алайын ба, мынаны алып сөйтіп он деп. Осылай жүруге болады екен, бұл өте керемет көлік, иә. Енді мен қазір өліп қалдым, не екенін білмеймін. Ана ат жібергенмін, өзіме тиді ма, бірдеңе болды, сосын қазір өліп қалдым. Мынаның бәрін киіп алайық, мынаның бәрін алып, мына өліп қалды ма анау? Ей. А, енді өлді ғой. Енді өліп қалды. Алса, қазір мына жерлерге бәрін алып аламыз, қазір бұның бәрін тексеретін боламыз, олардың қандай динозавр екендігін. Все, все. Давай, сығып тұр деген ойдамын. Оны алады, оны алынбай ма? Давайте мынаны лақтыра саламыз, мынаның бәрін лақтыра саламыз. Бізге керегі жоқ мынаның барлығы. Мынаның қажеті жоқ бізге вообще, мынаны киіп ала саламыз. Иә, мынаны киіп ала салайық. Мынаны бізге керек болады, көлік бізге керек болады. Мынаны мына жерге қоямыз, аха. Былайынан қойып шығамыз, мыналарды. А, и все, мынау өзі қалай атады соны көрейік біз. Вау, достар. Мақұл, қазір бұл жерден біз шығатын боламыз. Қазір біз таң атқызып жіберейік. Мысалы, time set 0 деп жазамыз, и все. Қазір далаға шығамыз, и мына жерге біз қазір бір дракон ма, сондай емес пе? Мынау не тағы? Мына. Ма, бір тиіспей ма анау? Нан қаласыз? Нан қандай болса, нан қандай, нан қандай, мә! Дәл дейді ғой маған. Вау, мынаны қалаңдар. Ей, мас, дәу дракон ғой мынау дейтін, қалаңдаршы. Е, аузыңды ап, е, мынаның басыңа да жатып атыл ма анау? Жатып алды мынау, прикинь, жатып алды мынау дейтін мысалы. Аттанасың ғой, достар. Енді көлікті мына жерге қойып қояйық, достар, все. И қазір біз мына жерде тағы да бір дракон бар екен, давайте осыны былайынан қоямыз. Е, құлай түсінді ма? Е, не? Атымызға қуып атыл ма анау? Бізді қуып атыл ма анау? Лицо. Жоқ, біз емес, жатыл ғой анау. Кәдімгі демалып жатыл ғой, бізге тиісіп жатқан жоқ та. Тиіспейсің да бізге. Е, мынаның түрін қараңдаршы, мынаның, епті. Сөйтіп неғып бұзылады, неғып тасып бұзылып алып. Үзіліп тастағансың ғой, достар, мақұл. Лақтыра саламыз, мынаны аламыз қолымызға, все. Мына жерге қоямыз. О, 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 сосып кеттім, мынаған су керек сияқты, ә? Аузын қалыңдасын мынаның, аузын қалыңдасын мынаның, аузын қалыңдасын. Дракон ба анау? Немене береді? Он, он, мә саған. Өл, Исак бас. Мақұл. Тағы да бізде екі драконның тұқымы қалды, достар, қазір соның бәлкім қой, иә. Е, достар, бүгін сендер өздерің көрдіңдер, иә, Зителдің не жасалғанын көлік, сол барлық жерде бәрін бытылын шығарып тастады. Сол Зителге айта саламыз, сені көлдік, сен айтып береміз, бізге тиіспе дейміз, и все, достар. Осымен біз видеомызды аяқтаймыз. Мен болған бүгін Нубик, артқа лайк басуды ұмытпаңдар, еңсе сау болыңдар. Бүгін Зителдің не салғанын көлдік, еңсе сау болыңдар.